Бүгін өлкетану сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы менің туған өлкем электронды энциклопедиясы. Сабағымыздың мақсаты ғаламтор энциклопедия газет журналда оқулықтардан алынған деректерді қолдану авторларына сілтеме жасау. Ешкі. Окей. Қоян. Ешкі. Ал балалар енді топқа бірігіп алайық. Топқа бірігу бізде тостағандар әдісі арқылы өтеді. Тезірек шығып, аяқтан тез бәріміз. Бірінші топқа отырасың. Келесі бізде суға шығамыз. Тезірек тостағанның басына басамыз. Жақсы, екінші топқа отырамыз. Мен сендерге бағалаудың түрін көрсетіп шығайын. Біз бағалауды осы тақта арқылы бағалайтын боламыз. Сендердің аты-жөндеріңді жаздырған. Ал энциклопедия туралы біліп алдық. Енді балалар энциклопедияның мынандай түрлері бар екен, сендерге көрсетіп жүрейін. Мынандай энциклопедиялар бар. Қазақстанның өңірлері туралы, өсімдіктер әлемінің асыл қазынасы деген сияқты. Біліп алдық. Алдарында оқулықтар жатыр. Осы оқулықтар бойынша біз қазір сұрақтарға жауап береміз. Алтын сақа деген сұрақтарға жауап береміз. Бірінші тапсырма дескрипторын қарап аламыз. Оқулықтардан, ғаламтордан дұрыс жауабын тауып айта алады. 1 балл беріледі. Ал кім шығады? Энциклопедия деген не? Ғылыми бағытты қамтитын анықтамалық еңбек. Энциклопедия анықтамалық еңбек дейді. Ал қараймыз жауабын. Энциклопедия ғылыми бағытты қамтитын анықтамалық көлемді еңбек. Дұрыс жауабы 1 балл. Энциклопедия қандай мағынаны білдіреді? Энциклопедия бұл топтастыруды білдіреді. Жақсы, ал дұрыс жауабын қарайық. Энциклопедия топтастыру деген мағынаны білдіреді екен. Дұрыс. Ал енді балалар жеке жұмысты бастайық. Қазір әркім өзіне балл жинайды, иә балалар? Екінші тапсырма дескрипторымызға қараймыз. Энциклопедия туралы мәліметтерді оқиды, оған 1 балл беріледі. Жұптар мен мәліметтерді бөлісе алады, оған тағы 1 балл беріледі. Келесі сұрақ тезірек. Мақаланың аты, иллюстрациясы, портреті, картасы, биографиясы көрсетілетін қандай сөз тізбе? Кім шығам дейді? Ал Диас тез жүгіріп шығамыз да басамыз. Қайсы? Дұрыс. Ал балалар назарды хаттарға аударайық тез. Енді бізде топтық жұмыс басталды. Топпен жұмыс істейміз. ChatGPT-ден көмек қолын сұрайық. Топтан 1 оқушы ғана шығып. Ал шығыңдар, сендер көмек шығып. Үйлерді аласамыз. Топ спикерлері шығып, өздерінің жұмыстарыңызды қорғайсыздар. Аққу, бүркіт, дуадақ, жапалақ, жылқышы және тағы басқалар. Жақсы, жарайсыңдар. Бірінші топ қабылдадық. Енді екінші топты тыңдайық. Тезірек. Тақырыптық сөз тізбе. Тезірек. Жабайы сүтқоректілер, орман таулы аңдар, дала шалғын аңдары, жыртқыштар, башқалар және тағы басқа. Қол келмеген сұрақ, біз 2 топта жұмысын орындады. 2 топқа да 1 балл береді. Тақтаға назар аударамыз. Мен ерлік болсам осылай айтар едім. Айналайын адамдар, табиғатты аялаңдар. Біз де тіршілік етеміз, жүземіз, ұшамыз. Табиғаттарды ластамаңдар. Мен арқармын, таудың иесімін, биікте тұрамын, еркіндікпен өмір сүремін. Енді қорытындылайық. Қорытындыға біз қазір алтын қақпа деген ойынды ойнаймыз. Оған міне сұрақтарға дұрыс жауап беру керек. Оған да 1 балдан әркімге бөлек балл қоямыз. Ал кім шығам дейді бізде? Бірінші, ал жақын шығармай тезірек. Ал басауын. Энциклопедия мақаласы көпшілікке түсінікті түрде анықтамалық сипатта жазылады ма? Жақсы. Жарқынға 1 балл.
Жасабай. Оқи қой. Энциклопедия жазу үшін ең алдымен не қажет? Сөз тізбе. Алғысай. Дұрыс екен, иә? Балаларыңызды өзіңіздің рефлексиямыз жасайық. Бізді тақтаға шығып, светофор әдісі арқылы бағалайық, иә? Барлығымыз түсінікті болды екен. Жақсы жарайсыздар. Бағалау парағыңызға назар аударайық. Бізде бүгін кім қанша бал алды екен? Арсен 9 бал, Қымбат 9 бал, Нұрали 10 бал, Диас 10 бал, Жарқын 8 бал, Әлихан 10 бал алды екен. Ал балалар, енді өлкетану сабағымыз өз мәресіне жетті. Сендердің рефлексияларына қарағанда бүгін сабақта бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Енді сабаққа қатысқандарыңа рахмет. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгінгі сабағымның қысқаша самоанализімен бөлісейін. Сабақ 7-ші сыныпта 6 оқушымен өтті. 5 оқушы оқу екпінісі, 1 оқушы 3 пен 4-ге оқитын оқушы. Сабақтың тақырыбы менің туған өлкем электронды энциклопедиясы. Мақсат оқушылардың түрлі дереккөздерден ақпарат таба алуы, оны дұрыс қолдануы және авторға сілтеме жасай алуы. Сабақтың басында психологиялық ахуалды ойын арқылы қалыптастырдым. Содан кейін топқа бөліп тақырып пен мақсатты нақтыладық. Оқулық пен жұмыс алтын сақа сұрақтары арқылы ұйымдастырылды. Бұл кезеңде оқушылар энциклопедия ұғымын толық ашып көрсетті. Сабақта цифрлық құралдарды белсенді қолдандым. Атап айтқанда оқушылар Google және Википедия платформаларынан ақпарат іздеді. Сонымен бірге ChatGPT жасанды интеллект көмегімен сөз тізбе жасау, мәтінді нақтылау, алынған мәліметтерге авторлық сілтеме беру дағдыларын бекітті. Бұл әдіс оқушылардың цифрлық сауаттылығын арттырды. Әдіс тәсілдерден алтын асық бағалау, кім жылдам, топтық және жұптық жұмыс, функционалдық сауаттылық тапсырмасы, егер сөйлей алса, сондай-ақ миға шабуыл, сергіту сәті қолданылды. Сергіту сәті Виглиай платформасы, жасанды интеллект платформасы арқылы жасалды. Топтық жұмыста оқушылар Шығыс Қазақстан облысы құстары мен жануарлары бойынша алфавиттік және тақырыптық сөз тізбелер құрап, ақпаратты өңдеу дағдысын көрсетті. Жұптық жұмыста картаға аң құстарды орналастырып, шығармашылық қабілеттерді дамытты. Сабақ барысында туған жерге құрмет, табиғатты қорғау, ұлттық құндылықтарды сезіну айқын көрінді. Бағалау формативті түрде жүргізілді. Алтын асық оқушылардың қызығушылығын арттырды. Сабақ мақсатында толық жетті. Келесі сабақта дереккөзге сілтеме жасауды тереңдетуге жоспарлап отырмын.